Еліміздің қаржы саласына жауапты лауазымды тұлғалары мен белді бизнес өкілдері ақшта өткен Еліміздің қаржы саласына жауапты лауазымды тұлғалары мен белді бизнес өкілдері ақшта әлемнің ірі инвесторларымен еліміздің әлеуетін таныстырды. Дүние жүзінің негізгі қаржы орталығы саналатын Нью-Йоркте Қазақстан қаржы күні форумы өтті. Еліміздің инвестициялық ахуалы баяндалған арнайы форумда әлемнің және ақштың 500-ге жуық инвесторлар жиналды. Олардың қатарында миллиардтаған доллар активтерді басқаратын компания өкілдері аз емес. Еліміз Wall Street инвесторлары тек тікелей инвестиция салуға емес, қор нарығына да қаржы құюға шақырып отыр. Әлемдегі геосаяси жағдайға қарамастан, елде макроэкономикалық тұрақтылық бар. Инфляция бәсеңдеп келеді, мемлекеттік сыртқы қарыз төмен деңгейде, халықаралық қорларда жеткілікті капитал жиналған. Қаржы салық жүйелерін жетілдіру үшін бірқатар реформа жүргізілді. Бұл шетелдік инвесторлар назарын аударатын негізгі факторлар. Осы 30 жылдың ішінде болсақ, біз көбіне тікелей инвестиция тартуға ұмтылдық, иә? Жаңа келіп осында стратегиялық инвестор келіп, завод салса екен, бір өндіріс салса екен деп, ал жаңағы қаржы нарығы арқылы капиталды тарту ол бізде аса дамымаған. Ал негізі бұл өте жақсы капиталдың бірі, өйткені ондай инвесторлар келіп отыр, бұл қаржы инвесторлар. Олар жаңағы завод болсын, басқа да өндіріс көзі болсын, оны тікелей басқарғылары келмейді. Олар тек қана капитал салады, бізге керегі сол.